Армысыздар, құрметті спорт сүйер қауым, эфирде спорт тайм хабары және оның ұсынушы Мұрат Мұқашұлы. Біз бүгін Алматыдағы Халық Арена спорт кешеніндеміз, ал хабарымыздың бүгінгі тақырыбы хоккейге арналады. Хоккей қысқы спорт түрлерінің ішіндегі ең қызықтысы деуге болады. Сондай-ақ оның жалпы спорттағы ең қиын түрінің бірі екені де жасырын емес. Хоккеймен бала кезден шұғылданған жөн дейтін мамандар. Алайда осынау қиын спорт түрінің барлық қырсырын толықтай меңгеру мүмкін емес. Кәсіби хоккейшілердің өзі де оны өмір бойы үйренумен өтеді екен. Ну, в хоккее, я думаю, смотря как будет заниматься. Хоккейді үйрену ол енді әр адамның өзіне, талпынысына байланысты ғой. Тіпті 16 жасында бұл спортты меңгере алмай кететіндер де бар. Бірақ мұндай балалар өздерін хоккей ойнай аламыз. Біз меңгердік деп ойлайды іштерінен. Бұл спорт түрінде жасың қаншада екені маңызды емес. Сен 25-22 болмаса, 30-да болсаң да шеберлігіңді шыңдай бере аласың. Жаңа әдіс-тәсілдермен танысасың, соларды меңгересің. Ресейдегі, Қазақстандағы хоккейді тамашалайсың. Канада мен ақш хоккейінің ерекшеліктерін байқайсың. Олардың әр қайсында хоккейдің өзіндік айырмашылықтары бар. Әрине, хоккей бір ғой, бірақ әр елде өз ойын өрнегі тәсілдері болады. Әр елдің өз әдіс тәсілдері болғанымен жалпыға ортақ бір ұқсастық бар. Барлық жерде хоккеймен бала кезден бастап айналысады. Бізде де осынау спортқа өсенетін өрендер жетерлік. Мәселен, бұл Легион хоккей клубында тек қана 5-6 жас арасындағы балалар ойнайды. Ойнайды, өнер көрсетеді де бауыз толтырып айтуға әлі ерте шығар. Бұндағы жас спортшылар қазір жолдың ең басында десек дұрыс болар. Бұл олардың хоккейдегі алғашқы қадамдары. Ну, мы рекомендуем с 5 лет отдавать хоккей. Хоккейге баланы 5 жастан бастап берген дұрыс деп кеңес береміз. Бұл өте маңызды. Тек қана хоккей емес, қосымша басқа да спорт түрлерімен шұғылдана бергені дұрыс. Әрине, уақыты мен мүмкіндігіне қарай. Бұл өз кезегінде баланың жан-жақты дамуына септігін тигізер еді. Баланы 5 жастан жалғыз хоккейге ғана беріп, ол 4-5 жылдан кейін ата-анасына бұл спортты тастаймын демес үшін оны жан-жақты дамыту қажет. Ал біз 2014 жылғы балаларды алдық. Олар қазір 5 жаста. Өрендерді Қазақстан Республикасының шайбалы хоккейден өтетін біріншілігінен дайындауға 4 жыл уақытымыз бар. Ел чемпионатында біздің балаларымыз республиканың өзге қалаларының командаларымен күш байқасады. Легион клубы біраз жылдан бері жұмыс істеп келеді. Алғашқы түлектері 2008 жылғы өрендер екен. Мұндағы бапкерлер балаларды тегін үйретеді. Клубтың негізгі мақсаты да осы деуге болады. Өрендер үшін ақысыз қызмет ету. Ең бастысы балалардың құлшынысы болса, біз үйретуден жалықпаймыз, дейді Владимир. Ну, сейчас получилось найти хороших людей, которые нам... Қазір бізге Алматыда хоккейді дамытуға көмектесетін адамдар табылды. Демеушілердің арқасында мұнда барлығы тегін. Бастапқыдағы мақсатымыз да осы еді. Оңай болған жоқ. Осындай жағдайға жету үшін 2-3 жыл уақыт кетті. Балаларға хоккей жаттығуларын тегін жасау жолында өзіміз демеушілерді іздедік. Осы жерге әрбір атана баласын алып келе алатындай мүмкіндігі болса екен дедік. Өйткені айына 35-45 мың ақшаны кез келген отбасы тауып бере алмайды. Баланың үстіне киетін спорттық костюмін айтпағанның өзінде. Мұның барлығы балалар хоккейін дамыту үшін жасалып жатқан шаруалар. Тегін болғандықтан ата-аналарға да бізге де ыңғайлы. Сондықтан балалары үйренуге дайын болса, біз өз тарапымыздан аянбай жұмыс істеуге дайынбыз. Ал енді олардың ынтасыз екенін көрсек, хоккеймен айналыспай қоюларына кеңес береміз. Мұнда барлығы да баланың құлшынысына байланысты. Ол болмаса, бұл жерге келгеннен ештеңе шықпайды. Мамандардың айтуынша, хоккей құлаудың қорқынышын жеңуден басталады екен. Балалар ең алдымен осыдан бастайды. Базовые упражнения выполняем, чтобы упасть, стать хоккеисту, на баланс работаем, чтобы спину он ровно держал. Негізгі жаттығуымыз баланың құлап тұруына бағытталады. Арқасын тік ұстауға үйренеді. Тепе-теңдікті дұрыс ұстауы да жаттығу барысындағы маңызды дүние. Мұның барлығы балалардың құлап қаламын дейтін қорқынышын жеңу үшін жасалады. Қорықпай сырғанау үшін керек, былайша айтқанда. Бала құлап қалса, өздігінен тұрып кетуі керек. Бапкері барып, оны орнынан көтеріп жүрмес үшін осындай жаттығуларда мұқият пысықтаймыз. Мұндағы жас спортшы өз-өзіне сенімді болуы тиіс. Құлап қалсам, өзім-ақ тұрып кетемін дейтін сеніммен қорықпай ойнай береді. Енді бұл жаттығудың жеке өз атауы жоқ. Екі тізесіне отырып тұрады. Міне, осындай жаттығу түрі. Ал жалпы бастапқы кезде 10 шақты жаттығу жасалады. Хоккейдегі ең басты жаттығу тәртіп, дейді бапкерлер. Тәртіпті бала бапкердің көрсеткен жаттығуын бірден қағып алады. Айнытпай қайталап береді. Самое главное упражнение в хоккее это дисциплина, я могу так сказать. Біздегі басты жаттығу тәртіп деуге болады. Бала тәртіпті болса, бапкерлерге де жеңіл. Ондай балалар жаттықтырушының айтқанын мұқият тыңдап, көрсеткен әдістерін жақсы меңгеріп кетеді. Мұндай шәкірттердің болғаны бізге де жақсы әрине. Айтқаныңды тыңдап, тырысып жатқан баланың қасына барып, түзетіп жібересің.
кеңес бересің. Әрине, барлық балаға көңіл бөріп, оларға жеке-жеке үйреткіміз-ақ келеді. Өкінішке қарай жаттығудағы бір сағаттың ішінде барлығына бірдей үлгермейсің. 35-40 баланың әрқайсысымен жеке жұмыс істеймін дегенше уақытың бітіп кетеді. Ал айтқаныңды тыңдайтын, тәртіпті балалар тез үйреніп отырады. Сондай бір шәкіртіміз бар, бірақ қазір ауырып жаттығуға келе алмай қалды. Хоккейден бөлек футболға да барып жүр. Ата-анасы да бізге келіп, қосымша жаттығуларға жіберсек дейді. Талпынысы жақсы бала, бізге қыркүйектен келсе де аяқ алысы жаман емес. Гүлзабира дейтін апайымыз мұнда Ануар дейтін немересін алып келіп жүр. Оның болашағынан үлкен үміт күтеді. Кезінде ұлдарым хоккейші болса деп едім, ендігі үмітім немеремде дейді. Ануардың қатысып жүргеніне көп бола қоймапты. Десе де, апасымен кішкентай немересі бұл іске шындап кірісіпті. Нәтиже шығармай тынбаймыз дейді. Міне бір айдай болып қалды. Әкегеніме хоккей ұл балаға жақсы, денсаулығына жақсы, шынығады. Сондықтан барамды осы хоккейге бердім. Бұрынғы өз балаларымды кезінде бере алмағанды, енді осы немерелеріме үйретсем деп армандап, осы арманыма жетіп, осы қол қалдым. Қуаныштымын. Мына тренерлер де жақсы, жақсы азаматтар жақсы үйретіп жатыр. Бұндай азаматтар кезгерген жерде кезге бермейді. Я уже катаюсь быстро. Мен жылдам сырғанай аламын, бірақ әлі де мықты емес. Өте қызық спорт. Бапкерім үйретеді. Хоккей маған барлығынан да қатты ұнайды. Өйткені мұнда емек таяқ пен коньки бар. Маған коньки тепкенде ұнайды. Жаттықтырушының үйреткенде ұнайды. Ол маған дұрыс сырғанауды, қызықты тәсілдерді үйретеді. Хоккейде тағы бір қызықты зат бар. Ол шайба деп аталады. Владимир Сорокин Ресей хоккей мектебінің түлегі. Челябинск қаласындағы Мечел 2 командасының намысын қорғаған. Францияда да өнер көрсетті. Қысқасы, легионның бапкерін жай ғана жаттықтырушы ғана емес, тәжірибелі маман ретінде айтары бар азамат деуге болады. Если будет больше бесплатных школ. Егер біздегі қалаларда бір-бірден болса да хоккейді тегін үйрететін клубтар болса, бұл спорт түрі дамитын еді деп ойлаймын. Одан кейін балаларға іріктеу жүргізетін жүйелі бағдарлама болуы керек. Мысалы, 5 пен 15 жас арасындағы спортшыларға іріктеу жасайтын секілді ортақ бағдарлама. Мұнда жүйеленген жобалар ретінде Ресейдегі Red Machine сияқты бағдарламаны атап өтуге болады. Одан бөлек, осындай іріктеу жүйелері Канада мен Швеция, Финляндияда елдерде де бар. Бізде де осындай жүйелер болады деп ойлаймын. Осыған келе жатырмыз ғой ақырындап. Владимирдей мамандар болашаққа үлкен үмітпен қарайды. Алайда хоккейдің дамуы үшін ең алдымен сапалы мұз айдындары керек емес пе? Бұл орайда ең алдымен еске түсетін әрине Астанадағы Астана Арена мен Алматыдағы үлкенді кішілі спорт кешендері. Оларға тағы Өскемендегі хоккей командасының алаңын қосып қоялы. Ал қалған қалалардағы жағдай белгісіз. Бір білетініміз, Талдықорғанда бірде-бір кәсіби хоккей командасы жоқ. Бұл біздің қаламыздағы қолдан жасалған ең үлкен мұз айдынының бірі. Әрине еліміздің ірі шаһарларындағыдай төбесі жабық, заманауи спорт кешендерімен салыстыруға келмейді. Дегенмен осыған қарамастан Талдықорғанда да хоккеймен шұғылданатындар бар. Мұндағы жігіттерден құралған команданы әрине кәсіби ұжым деп айтуға келмейді. Бірақ Андрей Лавиненко бастаған әуесқой хоккейшілер аптасына үш рет дербес мұз айдынына жиналып өнер көрсетіп тұрады. Вы здесь видите на площадке собираются ребята. Сіздер алаңда көріп тұрған жігіттер жан-жақтан жиналған. Әртүрлі кәсіптің өкілдері. Араларында ұстаз, кәсіпкер, мемлекеттік қызметкерлері де бар. Сан алуан мамандықтың өкілдерінен құралған команда десе болады. Біз аптасына үш рет осындай құрамымызбен жиналып, жолдастық кездесулер өткіземіз. Бұл бізге қатты ұнайды. Жастар да қосылып тұрады. Біз бұған өте қуаныштымыз. Қазір студенттердің кезеңі, жақында қыстық демалыстар басталады. Сол кезде мұнда келетін жастардың да саны артады. Олардың арасында коньки тепкен, хоккеймен таныс немесе үйренгісі келетіндер жетерлік. Қатарымызға қосылып жатыр. Біз бұған қуаныштымыз. Мен өзім айнасқанда өзім енді бала кезімізден ойнадық қой енді. Жалпы осы жерде ойнап жүргеніме 8 жылдан асып кетті. Емін-еркін ойнайсыз? Емін-еркін ойнаймыз. Мына 7-сіне 3 рет жиналамыз осы жерде. Әрине қаламызда аса өзім басымы жоқ. Неге десеңіздер бұл қыста ғана болатын спорт қой енді. Бұл спортта бізде мысалы 15 адамнан астам ойнайды. Арасында 20 жастан бастап 74-ке жасқа дейін адамдар ойнайды. Сол жасын өзі де айтып тұр ғой, денсаулыққа әсері қандай екен. Енді әрине осы қалада жыл бойы істейтін каток болса, бұл спортты өзім ойлаймын. Ең дамыған спорттың түрі бірі деп ойлаймын. Бола ма еді деп ойлаймын.
Андрей Лавиненконың айтуынша, хоккейдің дамуы қарапай мектептерден басталуы керек. Әр мектепте сапалы мұз айдыны болса, жаттығулар өткізілсе, тұрлап тұрған шаруада орыннан қозғалар еді. Школах сейчас практически не развивается. Қазір мектептерде хоккей мүлде жоқ десе де болады. Жалпы қолдан мұз айдынын жасап, оған қарап отыру өте күрделі шаруа. Бұл үлкен қаражатта талап ететін мәселе. Көп қаржы кетеді мұз құюға. Бұған жалғыз дене шынықтыру пәніне сабақ беретін. Мұғалімдердің шамасы жетпейтіні анық. Осындай мәселеге байланысты қазір мектептерде мұз алаңдары жоқ. Болған жағдайдың өзінде де ол мұз айдындарының сапасы өте төмен. Сондықтан хоккейді дамытуға көңіл бөлеміз десек, ең алдымен мектептен бастауымыз керек. Сондағы дене шынықтыру пәні мұғалімдеріне қолдау жасап, қосымша қаражат бөлу мәселесін көтеру керек шығар деп ойлаймын. Хоккей болған мектеп кезінде бізде міндетті түрде дене шынықтыру дейміз ғой, физкультура. Сол кезде ойнататын, кәдімгідей үйретіп, қазір ондай жоқ қой енді. Жақсы болар еді, жақсы болар еді. Мынанда енгізіп, әр мектепте бар екен. Бірақ та ешкім оны нетпейді де. Мына не керек, коньки керек, амбудирование керек, ондайға жоқ енді. Қаражат жоқ па, басқа не ма, білмейміз ғой енді. Жақсы спорт қой. Дене шұғылданады, жаңағы физически мықты боласың. Жігіттерге керек дейсіз ба? Жігіттерге бәріне керек қой ол. Әуесқой командада біраз жылдан бері өнер көрсетіп жүрген Ақбол Жұмаділов қаламыздағы нөмір 20-ші мектеп лицей мұғалімі. Дене шынықтыру пәнінен ұстаздық етеді екен. Бала ғана емес, адам денсаулығына пайдасы зор. Хоккей секілді спортты мектеп бағдарламасына енгізсе керемет болар еді дейді. Әрине, бағдарламаға қосса бұл спорт өте денсаулыққа әсері көп. Координация движения дейді ғой, балаларға қазір сол жетіспейді ғой. Балалар қазір үнемі компьютердің алдында сотовый телефонын алмайды. Егер мына шынықса, әрине ол тек қана мектептен емес, ата-аналардың өздерінен де талап болу керек қой. Балаларына өздері үлгі болып шығып нетіп тұрса, балаларға қызығар еді ғой. Андрей Лавиненко мен оның командаластарының біраз уақыттан бергі армандары бар. Осынау әдемі спорттың адам ағзасына тигізер пайдасын түсінген азаматтар Талдықорғанда да хоккейден балалар командасы болса дейді. Олар жай ғана ойлап қоймай, осы жолда біраз қам-қарекет те етіпті. Алайда қолдың қысқалығы жоспарлардың орындалуына кедергі болып отыр. Ну, есть, конечно, и у нас и какие-то задумки по поводу развития. Бізде әрине балалар хоккейін дамытуға байланысты ойларымыз, жоспарларымыз бар. Өкінішке қарай оларды жүзеге асыруға бірнеше кедергі бар. Оның басы мұз айдының өте аз уақыт аралығына шыдайтыны болып тұр. Бізде қыс мезгілі ары кетсе 2,5 ай ғана жалғасады ғой. Сондықтан басты кедергі уақыттың қысқалығы. Мұндай мерзім хоккеймен шындап айналысуға өте аз болады. Бірақ осының өзінде де бірдеңе жасап көруге болатын еді. Олай дейтініміз біздегі 5 жастан жоғарғы балалардың ата-аналарының қызығушылығы әрдайым жоғары. Алайда тағы бір тосқауыл ол хоккей костюмдерінің бағасы болып тұр. Ол өте қымбат. Мәселен, сапасы орта деңгейде киімдер шамамен 40-50 мың теңге болады. Мұндай баға алу енді хоккей ойнағысы келетін көптеген бала үшін мүмкін емес. Ал спорт киімінсіз мұнда келуге болмайды. Өйткені ең басты орында тұратын ол әрине қауіпсіздік. Көріп тұрғандарыңыздай біздегі жігіттердің барлығы да өз киімдерімен жүр. Сондықтан біздің арман мақсатымыз болғанымен оны жүзеге асыра алмай отырмыз. Жақсы, өзім жақсы көрем осы коньки, бала кезден неткенбіз ғой, кішкене айналысқанбыз. Соны дос балам кеп Астанадан. Сапасы болады былай. Частный болғанымен енді қожайындар өздері біледі ғой, қалай нетеді жаңағы. Мынанікі енді жарнама жасамай ақ қояйын, өзіме ұнап тұр. Бірақ Талдықорғанда аз, иә, өкінішке қарай. Өкінішке қарай аз. Дұрыс болар еді, жақсы, мынандай көбірек болғаннан кейін. Жақсы. Иә. Егер осындай кедергілер шешілетін болса, біз жас хоккейшілерге қолдау көрсетуге дайынбыз дейді Андрей Лагвиненко. Командаластары да оның бастамасын құптап отыр екен. Барлығы да өрендерге жаттығу өткізуге даяр. Мұндағы әуесқой хоккейшілер тіпті кей жағдайда балаларға тегін жаттығу өткізуге де әзір екендіктерін айтты. Такое желание у некоторых ребят, которые здесь есть. Мұнда жүрген командаластарымның біразында онда ой бар. Менің өзім де оларды қуана-қуана қолдайтын едім. Мына мұз айдынында жаттығу өткіземін десе де артық қарсылық жоқ. Тек әрине сол жоғарыда айтқанымдай, бұл жерде жаттығу үшін балаларға міндетті түрде спорттық киім болу керек. Сондықтан бұл шаруа қазір мүмкін болмай тұр. Тіпті мектептерден басталмай-ақ, өзге де спорт жанашырлары қолдау жасап, балалардың спорттық жабдықтарын алуға көмектесетін болса, біз осы жерде өрендерді жаттықтыратын едік. Андрей Лагвиненко мұз айдынын балалардың дайындығы үшін беруге әзір екендігін жеткізді.
жаттығу үшін ақы алмау жағын, яғни тегін жаттығу өткізудің мүмкіндігінде айтып қалды. Ең бастысы балалардың қызығушылығы оянса және хоккей жалпы қала бойынша дамыса дейді. Скажем так, мы, конечно, зарабатываем на этом деньги, но я у вас уверяю, что... Біз әрине, осы кәсібіміз арқылы табыс тауып отырмыз, бірақ ақылы болған күннің өзінде де аса қымбат жасамайтын едік. Жаттығулар тегін болмаса да, біз көпшіліктің қалтасы көтеретіндей бағаға ұйымдастыруға дайынбыз. Тіпті мұндағы жігіттердің құлшынысын ескеретін болсақ, тегін жасауға да болар еді. Біздің осы мұз айдынға келетін кей әлеуметтік топ өкілдерінің жеңілдіктері қарастырылған. Мүгедек балалар, жетімдер үйінің балаларына да сырғанауға жеңілдіктер бар. Сол сияқты хоккейді үйренсем дейтін өрендерге де қандай да бір көмек беруге дайынбыз. Бастысы балалар мен ата-аналар тарапынан қызығушылық жаттығуға деген талпыныс болса. Мұндағы өскөй хоккейшілердің саналуан мамандық пен кәсіп иелері екенін айтты. Оларды біріктіретін осы әсем спорт түрі. Дәлірек айтсақ, бала кездерінен бергі хоккейге деген әуестік. Олардың көпшілігі осыған дейінгі хоккей мектебінің өкілдері саналады. Айтуларынша, бұрын аталмыш спорт түрінен өтетін турнирлер көп болыпты. Андрей Лагвинен кержеткен буынның өкілдері алтын шайба дейтін секілді сайыстарды сағына еске алады. Жалпығалалық осындай додалар хоккейдің дамуына айтарлықтай үлес қосатын. Бұл бәсекелерден талай мықты хоккейшілер іріктеліп шықты. Школа в советское время. Кеңес уақытында өздеріңіз білетін боларсыздар, алтын шайба дейтін жарыс болатын. Ол кезде Талдықорғанның кез келген мектебінде өзінің хоккей командасы құрылды. Алтын шайбасында сайыстарда сол мектеп командалары бақ сынайтын. Осындай жарыстардан жалпы қаланың хоккей құрамасы жасақталған. Сөйтіп Талдықорған құрама командасы одан ары қарай республикалық бәсекелерге барып қатысатын. Біз осы мұз айдынын құйған кезде өкінішке қарай алтын шайба секілді іріктеу жарыстары өткізілмейтін. Бүкіл қаланы осындағы мектептер мен балалардың басын қосатын жарыс ұмыт қалды. Жарыс былай тұрсын, оларды өткізетін жері де қалған жоқ қой. Мұз айдындары қойылмайтын болды. Ал біз осы істі қолға алғанда қысқы спортты сүйетіндер тарапынан үлкен қызығушылық байқалды. Ақырындап келе бастады. Жоқтан бар енді. Қазірде хоккеймен шұғылданатындар қатарымызға қосылып жатыр. Еліміздегі ең мықты хоккей командасы бас қаладағы Барыс ұжымы. Соңғы уақытта Алматы қаласында да осынау спорт түрінен жағымды жаңалықтар орын алып жатыр. Алматы хоккей клубы қазір ел біріншілігінде өнер көрсетуде. Хоккей біздің қаламызда шет айналып кетпесе екен деген тілегіміз бар. Талдықорғанда да осы спорт өркендеп, әсіресе балалар хоккейі дамыса. Өйткені хоккей нағыз батырлардың бәсекесі.